Ал полицейлер ірі көлемде есірткі тасымалдаушыларды тұсады. Анықталғандай, марихуана Жамбыл облысынан Алматыға жіберіліп отырған. Күдіктінің көлігі қалаға кіреберісте тоқтатылып тексерілді. Тінту кезінде марихуана және шишка тұқымы тәркіленді. Ұсталмас бұрын үй иелері заттай айғақты жойып жіберуге талпынған. Бірақ жол кесіліп марихуана тұқымы, ұнтақ капсулалар және 160 дана тегі сұңғылы шолақ мылтық оғы мен қолдан жасалған патрондар және аңшылық пышақ табылды. Сондай-ақ аулада гүл ғұмыраларына есірткі өсірілген жылы жай бары да анықталды.